Осындай жағдай болып қалса. Азамат, мен бүгін қасымда болшы, мен жалғыз өзім қорқамын. Қуасың ба? Біреуінен де ұйықтай алмаймын мен. Түнде қасымда болшы, мен жалғыз өзім қорқамын. Мен просто кроватта жата алмаймын, мен жерде жатып үйреніп қаламын. Бүгін қасымда болшы, мен жалғыз өзім қорқамын. Мен одан да қатты қорқыныштымын. Мен қасымда болшы, мен жалғыз өзім қорқамын. Мен негізі сенің әкеңмін. Е, ойнап айтсам жынды. Сен қылғанда еді, жылама. Азамат, Аза, не болды? Далада біреулер төбелесіп жатыр, терезеден қарайық. Азамат, мен бүгін қасымда болшы, мен жалғыз өзім қорқамын. Мен не айтып тұрсың, сен қазақтың қызы емессің ба? Әрбір қазақ мен қарындасым. Мен метискамын ғой. Хорошо. Қалай? Күреске қатысатындардың әңгімесі. Негізі ана бойы ұзын адамдармен күрескен оңай ғой, білесің ба? Тез қадалады да ше. Ондай столбының талайын қададым ғой. Құлақты көрдің ба родной? Жан жоқ қой өзі ше. Сынып-сынып болған қаттың. По идее борецтерді ешкім ала алмайды ғой ше. Сетканың ішінде жейміз ғой, по-любому жеп қоямыз. По идее негізі спортқа қатысатын болсаң ше, я спортсмен боласың, я бандит боласың ғой. Сен қайсысың, братан? Біз екінші жол таңдап кеткенбіз ғой. Азияға барып тұрған жерім ғой ше, конкретно ше. Просто мен орныма ақша салып біреуді алып береді ше. Одан кейін спорт тастап кеткенсің ғой. Кейбір кезде анда-санда залды сағынып барамын ғой ше. Ағайын әлі жалынады ғой, кесейін, кесейін, не қыласың деп ше. Поздно ғой деп қоясың ағайын. По идее өзіммен қатарлардың ешқайсысына бермеймін ғой мен ше. Қойшы, братан, қисық мараттан алынып қапсың ғой. Кім? Мен ба? Е. Үлкен ғой. Ой, ровеснигің ғой үлкен. Бір ай болсын үлкендігі бар ғой, боласың ба? Ассалаумағалейкум. Сенің точкаң ба? Сүмелек. Маған айтып отырсың ба? Саған айтып отырмын, нақұрыс. Кімсің сен? Рэкетирмін ғой, рэкет, рэкет ше? Ей, рэкет, тісіңе брекет керек емес па? Көп сөйлеме, бүгіннен бастап сенің точкаңа мен қараймын. Жалғыз өзің қарайсың ба? Біле білсең, мен спортсменмін. Шашкіден спортсменсің ба? Жоқ. Counter Strike'тан киберспортсменсің ба? Короче, сенің точка менің қарамағымда, түсіндің ба? Қай жылғысың сен? 2003 жылғы болам. А чё? 2003-сің ба? Иә. Точкаға қарағың келе ма? Иә, точка. Точка? Точка. Почка! Кете бар ана жаққа қарай. Не отыр? А? Не отыр? Маған 2003-тер әңгіме айтып тұр. 2003-тер пиздец қой қазір. Пис болып кеткен ба 2003-тер? Өй, бұлар. Алмай жейсің ба? Е. Туған күнге барам, е? Дайындалайын онда. Оппана. Қайда барасың? Туған күнге. Мен де барам. Бармайсың сен. Барам. Бармайсың сен, кет. Мен важный жерге баратын күні өйстеді екенсің, мен сені сықып тастаймын қазір. Сен сықсаң да мен бара беремін. Так, одеколон сепсе сен кетіп қаласың қазір. Мә, күшті иіспен барамын мен. Қайда барасың? Қызға барса сендерді кетеді дейді ғой, қазір көреміз. Арам, ондай болса точно барамын мен. Шықсаң шыға берші, бәрі мына жерден көрінбейді ғой. Болды ғой, родной, сөйтпейсің ба? Жиги, огонь! Ой, бля! Қасымда, гайкуас, гайкуас, вечерге барамыз де. Сен ба? Иә. Мә, повестка, әскерге кеттік болды. Аға, мен әскерге қалай барам? Папам да жоқ, мамам да жоқ. Балам. Мен бара алмаймын, аға, мен Қазақстан футбол құрамасында ойнаймын просто. По-любому жеңіле бересіңдер, уақытын бостан босқа өтіп жатыр. Жүр одан армияға қарай. Дұрыс айтасың. Қалай барамын әскерге, аға, мен оң қолым жоқ, қараңызшы. Өтірік айтпа, ән тұр ғой сенің қолың. Сол толстовканың ішінен өсіп кеткен ғой, қалай служить етемін? Мен бара алмаймын, аға, мен аурумын. Қай жерің ауырады сенің? А? Қай жерің ауырады деймін? Естілмейді? Бара алмаймын мен, аға. Неге? Сыныптастың екінші сериясын түсіру керек. А, сөз. Бірақ армия, 3 балам бар ғой мен. Үлкен баламды алып кетті, 18-ге толған. Қазір, қазір. Құжаттарыңды өткізесің, потом үйге қайттан келесің, иә? Жүр менімен бірге. Детский махаббат. Еріндерің балды, жібереді түтінді ауаға. Көздер... Аяғым сасып кеткен ғой менің. Жарайды, брат, қайраса бермей қазір. Туалетке кіріп шығайын. Кёң-кёң деп кёңкілдататын сен ба туалетте? Кемал, мен киімдерімді үтіктеп алайын, иә? Иә, иә, иә. Ей! Ойбай, терезенің алдына нан қойып қойғандарың, иә? Е, жынды, оны ұшып жүрген чайкалар жесін деп қойып қойдық. Енді бізде чайка емес да. Құша. Ең қажетті жаттығу. Билет шаша кетті. Туристер шетелде. Oui, oui. Cheese! Cheese! Біздікілер шетелде. Ана жерге тур жаңа келдік қой біз. Тур мына хотел деген жазуының жанында. Білә, бірінші тамақ ішіп алайықшы. Тамақ ішіп алайықшы. Тамақ. Қаяқта бар енді жақын жерде? Туристер шетелде. Nice food. Nice food. Delicious. Delicious. Thank you. Біздікілер шетелде. Білә, тамағын дым жей алмаған. Айтпашы, чисто нан жеп отырсың. Нанның өзі андай ғой. Жұқа бір бәле. Спагетти болоньез ба, сен бір бәле жедің ғой, сондай бір бәле. Ащы анау. Самса сататын жер жоқ екен мына жерде. Ана жерде көрейікші. Туристер шетелде. Nice. This is building very big. This is so beautiful. Beautiful. Біздікілер шетелде. Ана тастар дерзкий екен, е? Тас па? Тумаш мынандай біздің Түркістанда да бар ғой. Е? Темір жолдың жағасын толып жатыр. Шүкір, шүкір. Такая life.